Қайырлы күн, достар! Бүгін таңқурай мен фисташка қосылған балмұздақ торт дайындаймыз. YouTube каналыма жазып қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі видеода төрт түрлі ерекше салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Алдымен 33-35% кілегейді газға қойып ыстамыз, қайнатпаймыз, тек ыстып аламыз. Бөлек ыдысымызға жұмыртқаның сарысын салып, үстіне аздап қант сеуіп, фисташка пастасын қосамыз. Миксермен араластырамыз. Қантты біртіндеп қосасыздар. Ұсақталған фисташки жаңғағын қосамыз. Қантты біртіндеп қоса отырып, миксермен араластырамыз. Миксермен араластырып болғаннан соң, ыстық кілегейдің жартысын құйып, тағы да араластырамыз. Араластырып болғасын, оны қалған кілегейдің үстіне құйып, араластырып, отқа қоямыз. Баяу отта қою болғанша 1,5-2 сағат бойы осылай үздіксіз араластыра отырып қайнатамыз. Кремді қайнатып болғасын ыдысымызға құйып, бетін пешуі пленкамен тегізіп тұрып жауып, тоңазытқышқа 7-8 сағатқа қойып аламыз. Енді торттың корждарын дайындаймыз. Жұмыртқаның ақ уызына шым-шым тұз, кішкене қант қосып, миксердің жай жылдамдығынан бастап араластырамыз. Қант ұнтағы мен қантты кезектесе отырып қосып, миксермен шайқаймыз. Масса өз формасын жақсылап ұстағанға дейін осылай миксерлейміз. Енді оған ұсақталған фисташка жаңғағын қосамыз. Бадам жапырағын, ұн және жүгері крахмалын қосып, астыдан үстіге қарай массаны басып алмай араластырамыз. Сапалы пергамент төселген табамызға массаны құйып, бетін жақсылап тегістеп, алдын ала қызып тұрған пеште 150 градуста 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Корждар піскеннен кейін оны екіге бөлеміз. Осында екі корж пісірдім. Екі корждың әрқайсын екіге бөлдім. Барлығы 4 корж жинайтын боламыз. Тоңазытқышта 7-8 сағат тұрған кремімізді үстіне сүзбелі ірімшікті қосып, миксермен араластырамыз. Араластырып болғасын кремді теңдей 3 бөлікке бөлеміз. Әр бөлікті 2-ге бөлеміз. Астыңғы коржға кремді көптеу етіп жағамыз. Бетіне таңқурайды қойып шығамыз. Кондитерлік қалташадағы кремнің қалғанын екінші коржға жағып, бетін тегістеп, кремді жағып болғаннан соң бірінші корждың бетіне қоямыз. Екінші кондитерский мешоктағы кремді осылай корждардың екі бетіне жағып шығамыз. Бірінші бетіне көптеу етіп жағасыздар. Осылай барлық корждарды жағып шығамыз. Соңғы корждың астыңғы жағына жағамыз.
тортты жинап болғаннан соң пищевой пленкамен жақсылап орап, мұздатқышқа 7-8 сағатқа қойып аламыз. Мінекей, балмұздақ торты морозильникте 7-8 сағаттай тұрды. Жан-жағын осылай кесіп алып тастасаңыздар болады. Мінекей, торттың арасы осындай болып шығады. Бұл балмұздақ торты өте дәмді. Бәріңіз жасап көріңіздер. Видео ұнаса достарыңызға поделиться етіп қойсаңыздар болады. Арнама тіркеліп, лүпіл басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі видеода ерекше салаттардың рецептін жіберіп алмаңыздар. Келесі жаңа видеода кездескенше.